Түркістан облысында 100 мыңға жуық мүмкіндігі шектеулі азамат тұрады, бірақ ересектерге арналған бірде-бір сауықтыру орталығы жоқ. Ал жәрдемақы ақылы ем алуға жетпейді дейді мүгедектер. Қордаланған мәселеміз бұл ғана емес. Жарымжан жандардың жан айқайын тілшіміз тыңдап қайтты. Кентаулық Зухра Нұрмұхамедова 10 жылдан бері мүмкіндігі шектеулі жанның күтіміне қарайды. Дәрі-дәрмегі мен қажет заттарды айтпағанда саладамды сыртқа шығарып серуендетудің өзі қиын екенін айтады. Беретіні 2 памперс. Оны неге жеткіземін? 3-4 мысал бір күнде не қыламыз, қолданамыз. Далаға шығарайын десек, детский коляска беріп тұрды. Кентау қаласында 10 мыңға жуық мүгедек тұрады. Олардың шешілмеген мәселесі шаш етектен. Мәселен, мыңдаған адамға бар жоғы ұшақ инватакси қызмет көрсетеді. Оның өзін сағаттап күтеді. Ал ғимараттарда пандус жоқ. Барлары мүлдем талапқа сай келмейді. Бағдаршамдар зағиптарға арналмаған. Жанарынан айырылғандар шұрық тесік жолмен жүруге мәжбүр. Сот пен прокуратураға тіпті маңайлай алмайды. Кентаулық мүгедектер оңалту орталығына барып көрген емес. Себебі 100 мыңға жуық мүмкіндігі шектеулі азамат тұратын өңірде бірде-бір арнайы орталық жоқ. Ақыл ем қабылдауға жәрдемақы жетпейді. Бірінші топтың мүгедегі алатыны мысалы 69 мың теңге. 69 мың теңге. Екінші топ мүгедегі қазір 63 мың алады. Шын айтсам, ол ештемеге жаралмайды. Өз семьясын да асыра алмайды, өз жанұясын да. Мысалы, біздерге қолдануға берілетін телефондар жаңағы сөйлеуге сөйлейтін программасы мысалы көтере алмағандықтан біз өзіміз қолдануға жаңағы не аламаймыз, оны затты пайдаланамаймыз. Ал оларға күтім жасайтын жеке көмекшілердің жалақысы 50 мың теңге. Еңбек өтілі де есептелмейді. Ешқандай ештеңе жетпейді, базарға барсаң 50 мыңға. Е, медстрахование жүрмейді, пенсионы жүрмейді. Ал жауаптылар жәрдемақыны көтеруге жергілікті бюджетте қаржы жоқ дейді. Республика көлемінде атқарылатын жаңа жеке көмекшілердің айлығын көтеру жөнінде де ұсыныс түскен. На памперстердің санын көбейту жөнінде ол мәселесі республика бойынша бүгінгі таңда қаралу үстінде. Басқармадағылар оңалту орталығын келер жылы ашамыз деп сендірді. Алайда қаражат биыл бөлінген жағдайда 200 орынға лайықталған кешеннің құрылысы басталмақ. Жандос Жұмабек, Ерболат Әбіш, хабар 24, Түркістан облысы.